Қайырлы күн баршаңызға. Бүгін сіздермен карамельді пирог дайындайтын боламыз. Бізге ең алдымен жұмыртқа керек, 180 грамм шекер керек, 100 грамм сары майымыз қажет болады. Жақсылап салып араластырып аламыз. Және де бізге 250 грамм ұн, 1 шай қасық ұн қопсытқыш керек болады. Ұнымызға салып, жақсылап араластырып аламыз. Ұн елегішінен ұнды өткізіп, 2-3 қайтара салып, жақсылап қамыр елеп аламыз. Бұл карамельді пирог мен ең сүйікті пирогтарымның бірі. Өте тез дайындалады. Рецепті өте қарапайым. Жасап көрулеріңізге кеңес беремін. Әсіресе балдар бұл пирогты өте сүйіп жейді. Менің каналыма тіркеліп, лайк басып, комментарий жаза кетіңіздер. Мінекей қамырымыз дайын болды. Көріп тұрғандарыңыздай өте жұмсақ қамыр болып шығады. Жылтыр қағазымызға салып, тоңазытқышта бір 10-15 минутқа салып қоямыз. Қамырымызға 10-15 минут демалғанша біз пирогтың салмасын дайындайтын боламыз. Пирогтың салмасына бізге 2 жұмыртқа, 150 грамм қаймақ қажет болады. Бұл жерде қаймақ, дүкеннің қаймағы менде 20%, және қайнатылған сгущенка. Қайнатылған сгущенка жақсы сапалы болғаны жақсы, қою болғаны жақсы, яғни салмасы өте әдемі болып шығады. Барлығын салып, миксермен араластырып аламыз. Салмасы біркелкі болғанға шейін ешқандай ірітік болмау керек. Біркелкі сұйықтыққа айналғанша дейін миксермен жақсылап тұрып араластырып аламыз. Қамырымызды формамызға жақсылап әбдемлеп қолмен жайып шығамыз. Жоғарғы жағын шанышқымен әдемілеп жан-жағын орналастырамыз. Шанышқымен тесіп шығамыз. Салмамызды құямыз. Салмамыз жақсы әдемі көтерілетін болады. 170-180 градуста 30-35 минутта пісіріп аламыз. Видеода көріп тұрғандарыңыздай әдемі осындай пирог дайын болады. Пирог піскеннен кейін жақсылап бөлме температурасында суытып аламыз. Содан кейін 1 сағатқа тоңазытқышқа пирогымызды салып аламыз. Пирогтың салмасы жақсылап тоңазытқышқа салғанда жақсы қоюланатын болады. Өте керемет дәмді пирогтардың бірі. Жасап көріңіздер. Менімен бірге болғандарыңызға көп рахмет.